Барлықтарыңызға қайырлы күн, достар! Менің кулинарлық каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге осындай кимчи салатын ұсынбақпын. Видеоның соңына дейін қарауларыңызды сұраймын. Ең алдымен пекин капустаны тазалап алып 4 бөлікке бөлеміз. 3 литр суға 3-5 ас қасық тұз саламыз. Жақсылап араластырамыз. Капустаны бір-бірлеп суға саламыз, арасын ашамыз, бүкіл жерлеріне су кіріп, капуста бүкілдей тұнуы қажет. Сосын басып қоямыз, және үстіне ауыр затты қоямыз. Банкіге 2-3 литр су құйып, басып қойсаңыздар болады. Осылай 2 күнге жылы жерге қоятын боламыз. Екі күннен кейін таза сумен жуып аламыз. Енді осындай кептірілген болгар борышы және чеснок керек болады. 5-6 үштік чеснокты еземіз, үстіне кептірілген болгар борышын саламыз және тәтті паприка саламыз. Паприка ол капустаға түс береді. Содан кейін ыстық су құямыз, жақсылап араластырамыз. Су мен паприка жақсылап араласуы керек. Судың араласқанын паприка кішкене үлкейіп, жұмсағырақ болады, солай білуге болады паприканың жақсылап араласқанын. Немесе екінші түрі ашық қалампырды алып, чеснок, паприка барлығын араластырып, блендерден өткізіп алуға болады, бірақ ол кезде су құюдың қажеті жоқ. Енді капустаның арасын ашып, жағып шығамыз. Барлық жеріне жағып, молырақ етіп жағамыз. Міндетті түрде қолдарыңызға перчатка киюге кеңес беремін, себебі қолды ашытуы мүмкін. Міне біздің кимчи дайын болды. Осындай банкіге салып, 2-3 күнге немесе 1 аптаға қойып қойсаңыздар болады. Ішінен суық шығуы керек. Осымен дайын болды. Міндетті түрде дайындап көруге кеңес беремін. Сіздермен болған мен Гүлназ, барлықтарыңызға рахмет.